Өңірде жұмыс сапармен Қытай ет қауымдастығының мүшелері болды. Ет импорттаушылар мен экспорттаушылар клубының президенті Ма Гуаншен бастаған меймандар мен аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов Тайынша ауданында кездесті. Онда тараптар өзара тиімді ынтымақтастық мәселелерін талқылап, ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу саласында бірлескен жобаларды жүзеге асыруды ұсынды. Агропромышленный комплекс области имеет большой экспортный потенциал. Занимая всего 3,6% площади республики, мы производим более 12% всей сельскохозяйственной продукции нашей страны. Солтүстік Қазақстан облысы мен Қытай арасындағы байланыс күннен-күнге нығайып келеді. Сандарға тоқталайық. Тараптар арасында небірі 3 жылдың ішінде сыртқы сауда айналымы 2,2 есе өсіп, 117 миллион ақш долларын құраған. Меймандары теріскеден шошқа, сыйыр және қой етін көптеп алмақ ниетте. Қонақтар MC Agro серіктестігінің ет комбинатын аралады. Өндіріс орнында малды союдан бастап, әзір болған өнімді қаптауға дейінгі жұмыс көрсетілді. Кәсіпорынның қуаттылығы жылына 20 мың тоннаға дейін ет және тәулігіне 30 тонна дайын өнім шығаруға мүмкіндік береді. Этот корпус представляет первый этап строительства и составляет уже 150 тысяч голов на сегодняшний день. Кәсіпорында қытайлық тарап шошқа кешенін 200 мың басқа дейін кеңейту жобасымен де танысты. Болашақта қос тарап әріптестік қарым қатынасты одан әрі нығайтпақ. Менің ойымша, Қазақстан өте әдемел. Мұнда көптеген мүмкіндік бар. Биылғы наурыз айында біздің делегация осында болды. Шілде айының соңында тағы бір топ келеді. Біз Қазақстанға мал шаруашылығын одан әрі дамыту бағытында көмектесе аламыз. Мұнда өз тәжірибемізді пайдалансақ дейміз. Облыс әкімімен байланысты үзбей, алдағы уақытта ынтымақтастықты талқылайтын боламыз. Бізді сыйыр мен қой еті аса қызықтырады. Жергілікті кәсіпорын басшылығының айтуынша, ет комбинаты Қытайға жылына 20 мың тонна шошқа етін экспорттауда жоспарлап отыр. Тараптар кезесу барысында осындай келісімге келді. Байболат Бектемірұлы, Диана Салихова, Александр Янсен, НТРК.